Хей, барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Мико. Достар, көптен күткен мега конкурс. Иә, достар, біздің каналда 200 подписчик жиналып жатыр, достар. Әрине, мен ең бірінші Аллаға, ата-анама және достар, сіздерге рахметімді айтамын. 200 подписчик ол кейбіреу үшін бір кішкентай ғана жетістік болуы мүмкін, бірақ мен үшін бұл үлкен жетістік. Сіздерге ол үшін өте үлкен рахметімді айтамын. Ал біз ең бірінші конкурстың приздарынан бастайық. Так, достар, приздарына келетін болсақ, бірінші орын Ава шапка реклама және 200 теңге, екінші орын Ава шапка реклама, үшінші орын шапка Ава, төртінші орын Ава превью және бесінші орын превью реклама, достар. Достар, енді шарттарына келетін болсақ, ең бірінші әрине менің арнама тіркелу, екінші осы видеоға лайк басу, үшінші комментке мен қатысамын деп жазу, төртінші комментке ВК немесе инста қалдыру. Себебі ұтқан адаммен осы программалар арқылы байланысуым қажет, достар. Және достар, мен айтуды ұмытып кетіппін, конкурстың жауабы каналда 330 подписчик болған кезде шығады. Мінекей, достар, осындай мега конкурс. Барлықтарыңыз шарттар мен приздарын түсіндіңіздер деп ойлаймын. Осындай мега конкурс болып жатыр. Барлықтарыңызға сәттілік. Егер осы видео сіздерге ұнаса, каналға тіркеліп лайк басып кетейік. Сіздермен бірге болған Мико. Аман сау болыңыздар.